Алай дүлей боран соққан күні лифтер үйде болатын. Қаннен қаперсіз теледидар тамашылап отырған тұрғындар табан астынан табиғаттың тосын мінезіне куә болған. Көршаулада өсіп тұрған тал тамырмен қопарылып, лифтердің үйінің шатырын бұза-мұза бөлмеге бірақ тірелген. Кеше сағат 9-да қатты жел. Қатты жел болып, мен өшіп мына креслода отыр едім. Телевизор көріп. Это 10 секундтен кейін қатты жел болды да, мына бәрі құлапты. И біз сразу МЧС-ке звондадық. МЧС буквально 10 минуттан кейін келді ғой МЧС. Мына ток бәрін электрисованы кесіп, и ертең келеміз деген. Бұл жағдай Әлиевтерге әжептеуір шығына келді. Енді олар тек шатырды ғана емес, үйдің қабырғасын тіпті электр жүйелерінде жөндеу тиіс. Күшті желдің салдарынан Дулати көшесіндегі ғимараттарға да зақым келген. Көзді ашып жұмғанша көпқабатты тұрғын үйлердің шатыры ұшып, жабындылар жеке тұрғын үйлерге бірақ түскен. Әл-Фараби алаңында да жағдай мәз емес. Құтқарушылар лезде осында келіп, желдің салдарынан болған ақауларды ретке келтірді. Зақымданған жалпы алаң 120 шаршы метрді құрайды дейді төтеншеліктер. Ал мына ауыр құрастырманы қалпына келтіруге де аз уақыт кеткен жоқ. Жедел жәрдем көлігі де жөндеуді қажет етеді. Қазгидромет хабарлау бойынша күндіз күні таңертен және күндіз найзағай дауылды болған туралы ескертпе жасалған. Осыған байланысты 112 жедел қызметіне тұрғындардың шатырдан үзілуі бойынша 12 хабарлама келіп түскен. Жалпы Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің барлық күш құралдары барлық мекенжайға шұғыл түрде шығып тиісті жұмыстар жүргізген. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Коммуналдық сала қызметкерлері үзілген желілерді жалғап, үздіксіз электр қуатынан қамына кіріскен. Қазір төтеншеліктер мен тұрғын үй шаруашылығына жауапты қызметкерлер күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Себебі синоптиктер алдағы күндері күн райының бұзылатынын болжап отыр. Жауаптылар жергілікті тұрғындарды сақтық шараларын сақтауға шақырады. Мақпар Рыспаева, Ерланбек Саидов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.